Таң кофемен басталады дейді. Бірақ бұл BI Group қызметкерлері үшін емес. Я, достар, біз бүгін BI Green қаланы көгалдандыруға арналған акцияға келдік. Мұндағы атмосфера, көңіл күй, вайб, бірге тамашалайық. Арман, бүгінгі іс-шара қалай сізге ұнап жатыр ма? Өте керемет, барлығы ұнап жатыр. Барлығымыз бірігіп, қосылып, міне астанамызды көркейту үшін, кішкене жасылдандыру үшін дегендей жиналып отырмыз. Сіз андай бір тойдағыдай сөйлейді екенсіз. Тойда тілек айтқан ұқсап. Микрофон берсе сразу тост сөйлеп кетеміз ғой. Ал енді жастар бақытты болсын деп. Как зовут? Данияр. Данияр, сколько тебе лет? 16. Скажи честно, ты впервые вообще садишь деревья? В своей жизни, да, впервые. Как тебе? Довольно трудная работа, но думаю, я с ней справлюсь. Ендігі сұрақ, Арман, сіз қайсысын таңдайсыз? Шыныңызды айтыңызшы, осындай таңғы 8-де суық күнде паркқа келіп ағаш отырғызу ма, жоқ әлде жып-жылы офисте таңғы сағат 8-де кофемен рахаттанып отырған ба? Таза ауада. Шынымды айтайын, таза ауада. Негізі мүмкіндік болған, жұмыста да қалуға мен өзім осылай шықтым, сыртқа шығып, әріптестермен қоса осындай бір жақсы іс жасайық деп. Сіз бүгін келуге келмесеңіз де болатын еді сонда? Иә, әрине. Әрине. Арманға премия! Заставлять етпейді бізді. Етпей, Арманға премия. Енді қара, бүгін сенбі, таңғы сағат 8, күн жоқ, дала салқын. Келгеніңе өкініп қалған жоқсың ба? Табиғат қорғау үшін барлығын дайынбыз ғой біз. Қар жауса да, не жауса да, табиғат қорғау үшін бәріне дайынбыз. Это в первую очередь вклад в наш зеленый парк нашей столицы. Благодаря этому триатлон парк преобразится в ближайшее время. Еще впереди у компании BI в ближайшие 5 лет посадка деревьев по всему периметру, около 10 тысяч деревьев по плану. Поэтому здесь будет, наверное, через лет 10-15 будет большой-большой лес новый. Обратись, пожалуйста, к людям, которые бросают мусор. Что бы ты им сказал? Дорогие мусорщики, которые бросают мусор, загрязняют нашу планету. Прошу вас этого не делать, так как планета лишь одна, где можно жить, и так что лучше ее сохранить. Арттарыңды жинап жүріңдер. Арттарыңды жинап жүріңдер, қоқысқа тастаңдар. Сосын екеуміз качель. Кім айтты сіздерге ағаш отырғызу таң азанымен оңай деп? Мінекей, кішкентай балақайлар шаршап жатыр. Сонымен жұмыс аяқталуға жақын, көшеттердің барлығы отырғызылды. Қымбатты қала қонақтары, сіздерді де дәл осындай көгалдандыру акциясына шақырамыз. Ат салысыңыздар. Келесі кездескенше, сау!